Елімізде 132 мыңнан астам адам ЕГОВ порталы арқылы өздерін құмар ойындарынан шектеді. Енді олар 6 айдан 1 жылға дейін казино, лотереяға қатысып, бәстік алмайды. Қызмет түрін қолдану үшін ұялы телефонда электронды үкіметтің қосымшасы мен цифрлық қолтаңба болса жеткілікті, қажетті қызмет түрін таңдап, өтініш қана жолдасаңыз, шешім бірден қабылданады. Бірақ туризм және спорт министрлігінің хабарлауынша азамат лицензиясы бар құмар ойындардан ғана өзін шектей алады. Жаңағы интернет желісіндегі басқа онлайн казино елдерге қолданылмайды. Олар өткені, олар заңсыз болып есептеледі. Қазақстан бойынша қазір лицензия алынған 6 казино, 9 зал ойын автоматтары және 11 үкімет кеңсе қызмет жасауда.